Есенсіздер ме? Эфирде әлеует. Еліміздің және жаханның экономикалық жаңалықтары туралы мен Рауан Мыңбаев айтып берем. Елімізде төлем жасауға арналған инфрақұрылым желдері көбейген. Бұл мәліметтерді Ranking.kz порталы хабарлады. Шілде айындағы көрсеткіш бойынша белсенді карталар саны 7 миллионға жетіп отыр. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда ол 200 мыңға артқан. Ал 4 жыл бұрынғы мәліметке сай 2 есе көбейген. Соған сәйкес банкомат қызметтерінің жүктемесі артқан. Себебі 2011 жылдан бері белсенді карталар саны 2 есе артса, олардың саны тек 14%-ға көбейіп отыр. Қазір елімізде 8901 банкомат жұмыс істейді. Бір банкоматты шамамен 1971 адам пайдалана алады. Мега қалаларда бұл көрсеткіш 942, мұнайлы өлкелерде 1191 және өзге облыстарда 2710 деп көрсетілген. Орташа статистикалық мәліметтер бойынша елдегі банкоматтардың әрқайсынан 69,7 миллион теңге алынған. Алып шаһарларда ол 78,3 миллион теңге. Мұнайлы аймақтарда 69,1 миллион теңге және өзге облыстарда 64,8 миллион теңге шамасында тіркелген. Жалпы елімізде банкоматтар саны бойынша Халық банкі бірінші орында. Одан кейін Қазкоммерцбанк, Форте банк, АТФ банк және Сбербанк сынды қаржы құрылымдары бар. Елімізге Қытай Халық Республикасынан туристер тарту үшін жетілдіру керек. Туризм келешегі тақырыбында өткен конференцияда астаналық туризм қауымдастығының төрайымы Рыста Қарабаева осындай мәлімдеме жасады. Сала маманның айтуынша, солтүстік көршіміз Ресейдің өзі былтыр аспан асты елінен 1,3 миллион турист қабылдаған. Бұған ондағы мемлекеттік бағдарламалар түрткі болған дейді ол. Қазақстанға аспан асты мемлекетінен меймандар аз келеді. Себебі біздегі туризм саласы бастапқы даму жолында. Қазіргі нарықтық ахуал оған біраз ықпал етеді. Алдағы экспо көрмесіне Қытайдан келетін қонақтар қатары қалың болғалы тұр. Жалпы қытайлық туристер шетелге саяхаттау үшін 165 миллиард доллар жұмсаған. Бұл әлемнің осы саладағы агенттіктер табысының басым бөлігін құрайды. Қазіргі таңда Қытай әлемдегі туристік табыстың 13%-ын қамтамасыз етіп отыр. Көбіне олар Азия және Тынық мұхит аймағындағы елдерге саяхаттайды. Қытайлықтардың 90%-ы Азия елдерін таңдайтын көрінеді. Бұған елдегі шетелге саяхаттау туралы шарттың жеңіл болуы себеп дейді сарапшылар. Ал біздің елімізге көбіне Ресейден келетін қонақтар үлесі ауқымды. 1995 жылы солтүстік көршімізден 2,5 миллион адам қабылдады. Былтыр бұл көрсеткіш 17 миллион туристке жеткен. Ресейдегі туристтің әр қайсысы саяхат үшін орта есеппен 1000 доллар жұмсаса керек. Қазақстан туристік кешендерінің қатарында Шарын, Алатау, Көлсай, Көлісінде табиғи парктер бар. Бұл тізімге Шымбұлақ, Медеу, Көкжайлау, Таушаңғы шипажайлары да енген. Қытай ұлттық банкі юань нарығын ынталандыру үшін валюталық интервенциялар жүргізуде. Бұл туралы Bloomberg агенттігі хабарлады. Ресми мәліметтер бойынша Қытай Халық Республикасы төрағасының ақшыға жасаған сапары кезінде осындай шешім қабылданған. Елдің қаржы институтының мәлімдемесіне сәйкес, юаньның күрт құбылу жағдайлары азая түскен. Осы орайдағы сарапшылардың зерттеуінде аталған валюта бағамының құлдырауы да тоқтаған. Жалпы аспан асты мемлекетінің басшылығы халықаралық нарықтағы жағдайларды ескеріп отырады. Сәйкесінше өзге елдердің билігінде Қытай экономикасы алаңдатып жүр. Мәселен, АқШ федералды қор жүйесінің басшысы Джанет Йеллен өткен аптадағы өз мәлімдемесінде аспан асты еліндегі ахуалды жиі айтқан. Естеріңізге сала кетейік, Қытай өңдеу өнеркәсібінде соңғы 6,5 жылда болмаған төмен көрсеткіш байқалады. Себебі тапсырыстар көлемі азайып кеткен. Алтын бағасында бұл күндері оң көрсеткіш байқалады. Естеріңізде болса, өткен апта соңында ол АқШ федералды қор жүйесіндегі мөлшерлемелерге қарамастан біршама құлдыраған еді. Сол кезде алтын унциясы 0,7%-ға дейін құлдырады. Бірақ бұл жолы бағалы металдың 90 айындағы фьючерстері Нью-Йорктың Комекс биржасында 0,4%-ға дейін көбейіп, унциясы 1146 доллар шамасында тіркеліп отыр. Ал күмістің қыркүйектегі фьючерсі 0,44%-ға азайып, 15,5 доллардан сатылып жатыр. Бүгінгі айтарымыз осы, бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан көре аласыздар. Эфирде амандықпен жүздескенше.